Бүгінгі тақырымымызды мына туралы бастап көрейік. Көп осы сұраныстар болып жатыр. Көп сұрақ түс туралы, жалпы түс қалай көреді. Қазіргі өткенде мен енді бір тауда сайтта жатты, менің сіңлім депрессия жаңағыдай жан күйзелісіне ұшырады. Осыдан қалай құтқаруға кім жәрдем береді деп соны мен тоққа салдым. Бәрі талқыла дедім, көздерім көрді талқылап, біреу сен де өзіңнің пікіріңді айттың, өйту керек, қамшыны өткізу керек, әруақ мен жалға зираттату керек, суға шомылдыру керек, бәрін айтып жатыр да мында. Қарасын бәрі дұрыс. Енді ана еуропалық қазір біздің психологтар барсам, онымен бір жұмыс істеу керек. Мен оларды өздерінің бір тәсілдерін бастайды. Табиғатқа шығару керек, анау керек, мынау керек деп Фрейдтің несімен, психологиясымен, олар да қаралсын бәрі дұрыс. Кейбіреулер дұрыс болады, келесі кезге. Бірақ бұл жерде қазір өте күрделеніп жатыр. Солардың бәрі айналып келгенде оны түбегейлі ананың осындай жан күйзелісін тоқырауын түбегейлі шешілмейді. Өйткені ол басқа нәрсеге аунасып бейімделеді. Бұны жан күйзелісі дейді. Бұл жан күйзелісін шешетін. Біз енді қанша ақылдық болсақ та әр адамның қолында мынау біздің қолымызда қазір тағдырдың ізі бар ғой. Сол сияқты біз өзіміз жеке белгілі біздің жобамыз бар. Әр адам міне Алла Тағаланың құдіретінде сол әр адамның жаны сол бөлек-бөлек өзінше бір ерекшелігі бар. Сондықтан енді оған кілтсен соған қаншама жүк бар, қай нәрсені түзеу керек дегенді оны тек қана Құдай біледі. Құдай біледі дегенде енді көбісі айтады да Құдай біледі, енді онан кейін адам біледі. Құдай деген не? Құдай деген қандай сөз? Сол Алла Тағала өзін тану үшін мысалы Алла дейді бәрін баураған, әлемді де баурап тұрған Алла. Яғни кіз картоп өсірір, сен алма өсір, қанды өсір, оның қабығын тастасаң да сондай шығады да. Қабығында тұр да барлық ақпарат, бүкіл нәрсенің. Сол картоптың қабығына түсін, картоп шығады. Қабығында тұр. Сол сияқты Алла әр нәрсені сондай баулаған дейді да. Ұрықтың қабы, не нәрсенің қанында сонда аллалық ақпарат тұрады. Соған біз жету үшін бізде осы өмір сүру барысында мынау жеті өрісімізді толықтырып, қалыңдатып, сөйтіп сол дәрежеге келген кезде соған Алладан бол деп жұмыртқаның қабы сияқты қап береді бізге. Арсалық дейді. Ол аллалық белгі. Яғни ол ақ нәрсе, ол аллалық белгі. Онда бүкіл біздің нәрсеміз тұрады да, онда ешқандай қарсылық болмайды, біз қорғап тұрып арсалық деген. Енді осындай біздің енді сондай арсалықымыз болмайды. Осындай біздің мына құлшылығымыз бәрі сәйкес келмейді, күнәміз бар, тағымымыз бар, ерекшелік бар. Енді Құдай тану бізге керек. Сондықтан Құдайды Алла Тағала мына Құдай дегенді қалай рабы дейді Құранда. Соны енді Құдай деген қандай нәрсе деп енді қандай бізге соны тану дегенді сұраған кезде бір ел болған екен, сонда ғұламалардың бәрі айтты, бізге осындай хабар келді, тәңірден хабар келді, біз енді сол тәңірлік жүйеге бағынуымыз керек, біз Құдай тануымыз керек деп сол патшаға айтқан ғой. Біз мына қазіргі мына дінімізді дұрыстауымыз керек деп жарайды депті. Олай болса мен соған сендерге сұрақ қоямын, кім сұраққа сол жауап береді солар, егер де мен сұрағыма жауап беретін болса онда мен ол кезде соны өзгертемін деген. Сонымен уақыт өтеді, қаншама ғалымдар келеді, сол патшаның қойғанда өте бір білімді болған ғой, сұрағын ешқайсысы дұрыс жауап бере алмайды да құлайды. Егер де сендер сұрақтан жауап бересің онда сендер менің ұстанған дінімді ұстай аласыңдар деді. Енді қазір қазақ халқында осындай болып жатыр ғой. Мысалы сол біздің елбасымызға ие билікке біздің философия мектебіміз, дін басқармамыз бәрі айналып келгенде Құдай дегенді Құдай істегенін таныта алмайтынбыз да, дәлелдей алмайтынбыз. Сосын осы дәлелдей алмай жатқан себептен сосын келіп жаңағы елбасымыз өзінше ол жоба жасап жатыр. Жоқ, мен Құдайды сендерді адам қылатын ел билік деп, сендер мен ғылымды қыламын деп үш тілмен бұның бәріміз Құдайдан сонда Құдай деген ұғымды бізден жоғалып кетті. Біз қазіргі топ Құдай деген қандай нәрсені шошып кетеді да бәрі. Құдайдан хабар келді десем, сен қалай сонда сен Құдай сен құрдасың ба дегенді әңгімені мен естіп жатырмын. Ол енді сонда жаңағы патша бір бала келген екен.
Бала келіп айтты, мен сіздің сұрағыңызға жауап беру келдім деп. Ай бала, сен өзің әлі өспеген жасың, қайтесің, обал болады. Сен мен сұрағыма жауап бермейсің, жоқ, мен жауап беруге келдім деп. Олай болса депті, мақұл депті. Құдай бар ма депті? Өзі. Иә, бар депті. Оны енді біледі ғой, сондайдың сұрақ. Енді Құдай ол бар дейсің сен енді. Бұл Құдай рас дейсің. Құдай енді осындай хабар береді дейсің деп. Құдай менімен сөйлеседі дейсің деп. Мен бұның бәрін өттім. Енді сол Құдай бар болса, рас болса, ол енді қайда депті? Мақұл деп, бір қазан сүт алдырыңыз депті. Сонан бір қазан сүтті алып келген, қойыпты, сосын айтты, мынаның ішінде не бар депті? Мына сүттің ішінде патшаға май бар депті. Май болса қайда депті? Оны қайдан білемін депті мен. Оны мынаны пісіру керек, оны әлден сосынан кейін оны ашыту керек, сосын оны пісіру керек, сонда май шығады депті. Енді сіз әлемді осындай халықты билеп тұрған патша білімсіз, сонда сіз сүттің ішінде майдың қайда екенін білмейсіз. Бүкіл әлемді, әлемнің ішінде барлық нәрсені басқарып жүргізіп тұрған Құдайдың қайда екенін мен қайдан білемін деп. Мен барамын деп. Соны сөзден ұстап, қап мала балам мен құрттау енді. Енді мына халыққа масқара болатын болды. Енді тыңдап отыр ғой қаншамын. Бұған мен енді қазір енді ол бұған енді мен не сұрақ қойсам екен деп шаса бастап патша енді. Сөйтті де айтты, жарайды депті, ондай болса Құдай бар екен, Құдай әлемнің ішінде тұр екен, бізді басқарып, бізді көріп тұрып, сонда Құдай бар жерде бар екен. Олай болса сүттің ішінде май ғой енді. Сен соны қанша сен бұрыттасаң да, сен оны бір қазан ішсең де, бәрі соның ішінде сен Құдай нұры тұр, оны біз білмеймісің. Сол сияқты біз қазір ауа райына демалдық, бір нәрсені тұтынып жатырмыз, тамақ жеп жатырмыз, әр нәрсені пайдаланамыз. Барлық жерде сонда Алланың нұры, құдайлық сипаты бар да. Міне, өйткені ол не де ол біз жанымызда тұр да. Жан бар жерде Алланың нұры жарығы тұр. Яғни Құдай бізде, өзімізде тұр. Бірақ біз енді оны Құдайдың, ол бөлшегі ғой, оны біз Құдайдың тұтас алғанда біз енді Құдай қандай екеніне біз көзіміз жетпейді. Міне осындай кеп рабы дейді. Бірақ оның негізгі хабар беруші Құдайдың өзі, Алланың өзі. Сол құдайлық сипатымен бізге хабар береді. Сыртынан, яғни барлық нәрсені баурап тұрған қаттан келеді бүкіл хабардың бәрі. Сонан олай тұр, енді осылай болса Құдай бар екен, рас екен енді. Онда Құдай өзі кезі не ойлап тұр депті да? Соны айтшы депті. Жарайды депті. Ондай болса біз орын ауыстырайық деп. Сіз менің орныңызға тұрмын, мен сіздің орныңызға тақ отырайын деп. Сосын жауап беремін деп. Мақұл депті. Сөйтіпті жаңағы баланың орнына отырған екен. Бала таққа отырып алыпты. Құдай осыны ойлап тұр депті. Бірақ осы деді. Сөйтіп жеңілген, сонда қазір көрдің ба, мұны қазіргі жағдайда біздің қазақ халқында осындай жағдай келдік мінекей. Енді Құдайдың ойы да қазір не? Сондай балдарды мына түбі айналып келгенде, қазір мына біз мәңгіт деген ел билеуші білімді қауымына ауыстыру Құдайдың ойы. Міне Құдайдың ойы. Құдайдың ойы осын ауыстырып болғаннан кейін сендер сияқты, өзіңдердің сияқты халықты қыспаққа түскен, әртүрлі жағдайға түскен, төменгі қазір ата жолында жүргендердің бәрі, халықты төменгі қыспаққа түскендер ғой. Осылардың бәріне Құдайды танытып, сендерге сол Құдайдың нұрын көбірек ішке жинап, енді біздің не қылмыз? Біздің Құдай жанымызда бар кішкентай нәрсемен берілді. Бірақ біз соны көбейтуіміз керек. Сосын көбейтуіміз үшін не істеуіміз керек? Біз әр нәрседен, Абай атамыз айтқандай, Алланың жаңағы сөздері деген хикметін сез деген. Біз соның хикметін көрген сайын, сол нәрсе біз жалғана бастады. Біз барлық нәрседе Алланың хикметін көруіміз керек та. Сол Алланың хикметін көру үшін не істеу керек? Біздің енді жанымыз қуатты болу керек. Яғни ақылдың еркі болу керек. Біздің мақсатымыз, біздің ақылдың талабы сол Құдай тануға деген болу керек та. Ол қазақ ата дәстүрінде тұр да. Қазақтың дәстүрі деген Құдай тану ғылымыға айналып келгенде. Біздің әр нәрсемізде Құдайсыз қурай сынбайды дейді да. Мына келген қонақтың өзін Құдайдай сыйлайды дейді. Неге? Солмен бірге Құдайдың бір ере келді ма дейді да. Сондықтан айында ана аруақтар деген Құдайдың көзі, қолы, атқарушы барлық соның қолы ғой енді. Қол дегеннің өзінде қолда көздер бар, қолда құлақ та бар, қолда аяқ та бар. Мысалы қолға келіп жиналады бар нәрсе. Біздің бүкіл іс әрекетіміз қолмен атқарылады. Осындай жағдай енді жаңа сен түсіңе келіп тіреледі да. Құдай бізге қалай көрінеді? Бізге түсімізбен көрінеді. Бірақ не нәрсеңді қарсылығын жаратып қойған.
Сондықтан қазір қасылып түсіп көрсетеді олар. Түсін түзелмейді, түсін түзелмейді дейді. Енді айтамыз, біз енді Құдайға жақын деп түс көріс болып кетеміз деп бәріміз. Ол түс көрудің қандай болсын, ол Құдайға жақындаудың басы жолы. Өмір түс көрмейтіндер бар. Олар тозақтықтар. Енді сол екі арақта бар енді. Екі арақта сенің қасиетті болдың, сені Алла Тағала сондай қып жаратты, сенің жаныңда сол жалғанатын жүйе көп. Сол неге сен соны дұрыс сен меңгермегеннен кейін дәретсіз жүрдің, қана өрістерің қалып тересі сауқын жоқ, сосын соңында сен әлемнің бәрін қабырап отырасың да, сен кереметсің. Барлық кәдімгі түс көргішсің да, кімнің өлетінін ауылда, кімнің тұратынын, біреу кім түс көреді, жарайды ма дейді, соған дейін көрсетіп барып, сондай түс көрісі. Бірақ ойлайды, ол түс көрді, мен бәрін керемет көріп тұрмын деп. Бірақ ол не? Ол соған сені құдайлық жоғары деңгейге жеткізбеу үшін бұл өкірдаға енді әбіліс кіріседі. Саған әбіліс соның бәрі қызмет қызап қой, түс көрісіп қояды да. Бүкіл жамандықтың бәрі көрсетіп қояды да. Біреу саған қандай жамандық бар, соның бәрі біліп отырасың да. Бәріміз соны өттік. Міне, бұл кезең. Сен кезең. Қазір мысалы ата жолына келгеннің өзінде де өмір түс көрмейтіндер бір уақытта түс көре бастайды. Бірақ сөйтеді да ол ана қағиданы толық орындамағаннан кейін ол ерін не істейді? Әбіліске жалғанып кетеді. Қазір ата жолында ақ құсын қаларын бәрі пиерлік түс көреді. Мінекі әбілістен. Көбісі үйтіп, бәріме қой, көбісі. Сосын мынау қазір керемет осымен аянмен жүрмін деген осының бәрі түс. Олар түс түзеу үшін не істеу керек? Енді Алла Тағала түсті түзеудің соның жолын көрсетеді. Сол арамыздан бәрімізге бірдей ол түс көрудің жолын көрсете бермейді. Өйткені олай болса біз жоғалтып аламыз. Сондықтан жол түс көрудің жолын не? Маған сол аянмен түспен осы ата жолын кітаптарын жаздырды. Міне. Сосын маған соның хикметтерін көрсетті. Яғни түс жорушылық хикмет. Енді менің мақсатым осындай түсті жорайтын соған сол жүйеге жалған еліктер дайындау да. Осындай болды, сөйтіп жүргенде оны қалай көр? Бірінші мына оны Құранда тұр, жүсіп жолы дейді. Мен де неше түрлі түс көретін тұғым. Түс көргіш болып кеттім да, түс көремін, бәрін қарамын, бәрі дәл болады, соның бәрін керемет деп ойлап жүрмін да. Кейіннен барып түсіне бастадым, түсті алдайды екен, алдана бастадым. Сөйтіп жүргенде тағы мен түс көруге бір өзім сияқты бір әйелді осы сайтпен таныстырды да, анам көрмейтін түс жоқ та. Күніне 4-5 рет маған түс жазады да. Мен соны жорай беремін, біздің үйдегіге дейін көріп отырады, біздің епіп не істейтінімізге дейін мен таңқаламын да, күніғын анамын көрсетіп қояды. Енді оны кейде мен ажыратып шаршап кетемін де ажырататын болса, тағы батамы ескертеді. Яғни ана жетеле дейді да, маған аманат беріп тұр ол. Сосын жетелемін, сосын деген ойлаймын, сосын тағы ойлаймын, бірақ оны ана сырқат белгісін сырттан қойсам, онда іш толған арам. Ана ауру, бүйрек дауырады, бәрі дауырады, бауыр дауырады, кәдімгі өліп қалайын деп жүр да. Ал түс көрген кезде жұрттың бәрін кәдімгі тапсырыспен көреді. Сен айтсаң, мен тұрған түс көрсетесің, түс көріп кетесің салады да. Сондай енді мен сөйтіп жүріп та сосын болған, бұндай да бола ма деп мен түсінбеймін ғой. Сөйте сөйте түсіндім, бұлдың бәрін. Сосын не істедім мен? Құлық жасадым. Түстерін бәрін шариғатпенен Құранмен бұрмалай бастадым. Ана көрген түсінде болатыны жоқ, болмайды ол. Ол былай емес былай деп. Сөйтіп бұрмалай түсіп алсам, ананың жағдайы түзе бастады деп, ол бірден алып та енді менің жоғарған түсіме ырза болмайды, басқа біреуге жортатын болды. Ондай жағдайын ажыратып тастаймын 5-6 ай. Амал жоқ қайтадан деп, сөйтіп 4 жыл жетеледім. 4 жыл, өзім де енді шаршап кеттім да, ана көрмейтін түсі жоқ мұны. Соны енді бірақ жәймен сол ана жетелеп алып келген кезде, ақырында сөйтіп сөйтіп, оған енді қамшыға келудің қорқады. 3 жылдан өзді әзір деген әлмерек атанын өткіздірдім да. Келіп қашып кетеді. Ана ішіндегіні шығарып тастайды. Сосын жетелеп жүріп, сол әйтеуір қамшыдан өткіздім. Сонан кейін барып жөле бастап еді, тағыдан аусан қайтадан жалғанып кетті. Сонда бұның бәрі еді. Сонда түстің өзі зиян екен, мен сонда не ұлым да? Ананы егер де еркек жетелемейді, оны дұрыс түске бағытылмаса, ешқандай ақ болғанда қасиетін түзелмейді. Қазіргі көбісі жүрген, сорлап жүргендері, ана мен аян алдым дейді. Ол аян емес. Енді қара, көбісі мен ақылды көремін дейді. Мен ақылменен бұрын айына бір рет, кейде екі рет сөйлесіп тұратын тұғым. Ана жағдайына, осы ата жолында көп нәрсені аманат тартып беріп жүрді. Сөйтіп жүрді де бір күні, мен арғылмын дейді, басында кәдімгі мынадай шәпкі бар кеңістіктің бетіне қарасам әжім әжім болып кеткен. Мен ақыл емес екенін біліп отырмын мен онда. Бірақ ол енді айтады, осы ақ құсын қыларын ашып, мен осындай бір қателік жасадым деп маған мұң шағып отыр да. Ол бұрын да айтылды ғой, оның бәрі шешілді ғой деп мен ана кәдімгі жұбатып отырмын да, сөйтіп оянып кеттім. Сосын түсінен бардым, бұл қалай, мен ақылмын деп келді.
ақылдың әңгімесін айтып отыр, бірақ тірі ол емес деп. Неге ондай деп? Кейіннен барып ана санаға салды да, енді әбілдес ақыл боп бейнеленіп адастырады деген. Білмей, қазір көз ақылдарға мен трикомен келді, ақылды көрдім, өйттім, бүйттім деп отқан көбісін әбілдес енді ақыл боп адастырады. Өйткені пайғамбарымыз айтқан, шайтан тек қана мен бейнемді белгілемеді, рұқсат берілмеген. Мұхаммед пайғамбар болып шайтанның бейнеленуге рұқсат жоқ. Қалған кез келген әулие болып бейнелене береді. Ол әулие, бірақ енді сонда не көрдім? Бұл жайдағыдай енді түр түс дегенде ол түр түсті де өзгеруі мүмкін. Өйткені шайтан қызыл түспен байланысты ғой енді. Оны түр түсті аңғару керек. Енді мен оны не болам? Ол енді аққа бейнелене алмайды. Ақпен бейнелене алмайды. Қалған түстердің бәріне келе береді. Міне, ақ деген сондан Алла Тағала нені жаратқан? Алла Тағала, міне, Алла өзінің тағы сипатын, ақ сипатын, Алла Тағалалық сипатын жазған. Алла Тағала ақ, жеті қанатты періште. Яғни енді жеті қанатты періште бола алмайды. Ақ нәрсемен ол бейнеленмейді мінекей. Міне, бұның да бір сондай ерекшелігі. Осында осындай мына түстіңде өзіңде хикметтер көп. Ол қазір енді аралдан ашылып, пәленнен ашылып дегендер бар. Солардың бәрі түс көріш. Сондай түс көріштің бірі міне Гүлмира мінекей жүрген. Бұның көрмейтін түсі жоқ та болды. Бірақ ол түстердің бәрін енді сен өзің көрдің ғой, түсті көрдің. Түстен әбден таяқ жедің дейді. Жүдеп жатып кеттің кәдімгі. Күнде түс көре береді. Күніме таңға қоятын ұйқы бермейді. 38 килограмм болып қалдым арықтап, ұйқы бермейді. Көрдің ба, түстің өзі сонда не жанды аздырады деген сол. Және сенің жаның қуатаулы түсі ұрлап отыр ғой. Иә. Осыны енді халық білмейді, түс дегенді түсің үзілмейді, үсің үзілмейді деп қазақ не айтады? Сен мына қатты түс көріш болып та сен азып кетесің да. Міне. Мұны көріп тұр, дәлел ғой. Дәлел. Сен қасының міне. Осының бәрі неден пайда болады? Осының бәрі біз айналып келгенде қазір мына Құдаймен толық жалғанудың дәрежесін білмейміз. Бұрынғы әулиелеріміз кетті. Бұрынғы біздің бұрынғы ешқандай кәдімгі арам жемеген осындай керемет ата әжелеріміз болды. Олардың бәрі кетті. Қазір бізге өте қиын да енді. Сондықтан бұл жерде мына еркектер керек. Еркектер керек, ол енді Жүсіптің жолына жалғану керек, соны сұрау керек та. Түс жүретін адам, ол жас келген болу керек, қырыққа толмаған тағы да болмайды. Қырыққа толмаған баланы екі жасқа дейін емізу керек, қырыққа толғанда ақыл толады деген ғой. Сосын ол тоғыз жыл тағы сынағы бар, сөйтіп түс жүретін адам ол тақуа болу керек. Бір, сосын ем сұрау керек, сіз Жүсіп жолына жалғандыңыз ба? Үкім түсті ма деп. Мен түс жүремін десе. Ол қалай үкім дейді ғой. Ол қалай мына маған көрсетті. Жүсіп пайғамбарымыз әкесін айтқан ғой. Әкем мен бір түс көрдім, 11 жұлдыз күн мен айдың маған сәлде қылған көрдім деп. Яғни күннің хикметіне сары нұрға шомылу керек бір. Айдың хикметін көріп, мен мысалы айға өзім шығарып көрсетті, айдың құпиясын көрсетті, айдың жүріс жолдарын көрсетті, айдың енді көп құпиясын білемін. Сол сәждесі ғой енді. Яғни айдың сәждесі деген сөз айдың құпиясын көрсетті. Енді жұлдыздың құпиясын да көрсетті сондай. Күннің құпиясын ол кезде көп адам куә болды. Есіктің алдына қарасам, мен балдарға айттым, осы менің көзім бе әлде сондай ма? Осы сапсар емес пе маңызым ба деп. Балдардың бәрі шығып, гаражда жұмыс істеп шығып, ұят папа сапсар деп. Үйге барып айттым, енді сендер шығыңдаршы қараңдар, келіңдер. Бәрі айтып, бұл не ол есіктің алды деген біздің есіктің алды сапсар болып тұр да. Бір керемет. Тұп тура біздің есіктің алды. Кәдімгі бір неменен шыны әйнек сияқты көрсетіп сапсар кәдімгі. Соған далаға біз енді сол түсіріп алдық, білмеймін сол жоғалып кетті. Далаға немеремді шығарып суға түсірдік, бір сағаттай тұрды сол. Нұр ғой. Сосын мына кәні ол тағы сол сары нұрмен байланысты күннің Мұса пайғамбарымыздың мен алыстан от көрдім, қазір сендерге жылу әкелемін, от әкелемін, не болса қабар әкелемін деп барады ғой. Сол кезде ана сары нұрды көреді. Сондай нұрды көрдім. Сол нұрды кейіннен біз қара боран атаның басында көрдік. Қаншама адам отырған кезде кәдімгі қабырғаны жарып шықты да, жайып жатып сап сары нұр болып кетті. Осы мынау сол сары нұрға шомылу. Бұл сәзеш болу керек, осы хикметтен өту керек. Сол кезде бәрі түс көретіндер ғой, ана нұрды көрсетті. Енді жұлдыздың сәжесін мен Ақбұра таң басында көрдім. Ақбұра таң басына бардық, түн ішінде бардық, өзіміз жаңағы бір жеңіл машинамен барғанбыз. Сөйтіп бәріміз жаттық түн ішінде барғаннан кейін.
қасында немерем жиен бар, құдаша бар, солар бәрі түнде енді дәрет қысып жатыр да, қарасам алар жатырмын үстіне атта өтірім беріп бүтеуге салып қойғанды. Сонда әрге жатып болмады, соның далаға шықтым. Далаға шықтым, өзім аққұраттан басым төменде тұр, бүкіл жаңағы әжетхана дәрігерлерінде. Сосын төменге шықтым да жап жарық болып тұр, соған дәрет алып, сосын барды өзенге бардым да енді су алып алайын деп төмен өзен ағылады, соны су құйып алып қарап келіп қалсам шошып кеттім. Жұлдыз қасымда тұр да мына жерде, алдымда жатқан ана жұлдызды алдыңа алып келемін, алып келеді алла тағала деп та көрсетеді деп. Анау деген қан табақтай, ана отырып алып қарап отырмын, өмір көрмеген нәрсе. Ойбай, жұлдыз да сондай болады екен деймін да, қасымда тұр кәдімгі бір нені тас лақтырсаң жейтін сияқты да. Енді соны біраз қызықтап отырмын жолы, сосын бәрі есіме мен дәрет алып отырмын ғой. Енді дәретін жалғастырып сыртқа шықтым да, қайтадан келгесін көремін дедім. Соны дәретімді алып болып қайтадан жаңағы жерге барып қарап қойып қалсам жоқ, жұлдыз деймін алда қашықта тұр да. Сосын ойладым мен, мен бір сондай бір халге кірген шығармын дедім да, ішімде айтқан жоқпын бұл не жағдай депті. Бірақ енді жұлдыз деген табақтай болып кәдімгідей келіп тұр енді, керемет енді. Соны жаттым, қасым жағы ғайне деген шопыр жігіт бар еді, сұңқар. Таңертең айтады, аға дейді түнде сіз әжетіндегі дәретке шықтыңыз иә деймін, сол кезде машинелер келді ма деймін. Жоқ деймін, ешқандай машина көрдің ғой, қазір келсе тұрмай ма дедім да, даланың бәрі машинаның светімен жап жарық болып кетті ғой дейді да. Сол кезде түсіндім, оларға да көрінген, сонда ана кәдімгі күндізгідей жап жарық болып кәдімгі машинаның түтінгесі жарып түседі, сондай. Бұл енді сол кезде ескертті, сол мына жұлдыздың сәжесі деген көрсетті. Бұл енді бір керемет сондай құбылыс болды. Мына сонда енді сенің енді түс жорисың, соған енді абай бол сөзіңе деп. Сосын енді көбінесе мен енді жақсылыққа бұрмалап күнсайын құран арқылы бар түс жорып, негізі қандай жағдай болсын мына құран арқылы болу керек. Сол түс жоритын адам кем дегенде құранды 30 рет оқу керек. Міне солай, міне осы қағидаға сендер білулерің керек. Құранды 30 рет оқымады ма, оны 30 пана 30 рет қой, оны 30-дан сен ғана түс жорудың, ол бәрі ана құранның несі енбейді. Онымен бірге жалаңбас жүрміз, тақуа алып. Мен өз басым 8 жыл құранды оқыдым. Кәдімгі институтқа барғандай таңертең отырамын, кешке сонда үнемі жаңағы ораза ұстап жүрмін, кешке бірақ тұрамын. Арасында 5 минутты ғана оқимын, 2 минутты оқып алып келемін, қайтадан тұрамын. Сол кезде ана немерелер маған әкеліп қояды, несе ой атаның қасында осы бала тыныш ұйықтайды. Сөйтсе мен құран оқып жатқан әр жерде нұр түсіп тұрады, ал балалар тыныш ұйықтайды деген жыламайды. Менің қасыма бесікті әкеліп қоя салады, мен аяғыммен тербетіп отыра беремін да, бір кезде неғып тербетіп отырсың дейді, бала барған сөйтсе олар келіп емізеді тұрады, мән бермеймін ғой, қалай шешіп алып кеткенін де білмейді екенмін да, соған бос бесікті тербетіп отырады екенмін. Соларға құраннан қызым осындай жағдаймен 8 жыл соны өткіздім. Бірақ менен де көп оқыған жаңағы данахан деген болды жаңағы, ол енді он не оқып кетті, ол 45 рет оқыды. Мен 37 ма соған барған кезде ол 45-ке бар, екеуін жарыстырып тұрып оқыды құранды. Менікен көбінесе есеп көп уақытымды алды. Міне ол түстің де осындай сырлары бар. Қазір енді оны түзейді енді, өйткені ана арпалса түсті алдайды, тағы алданады. Ол жатқан жерің, ішкен асыңменен сен сөйлеген сөзің осының бәрі түске мән береді, абайламасаң. Мен мынандай жағдай болды, алдандым мен де, талай алдандым түстен түске. Бір күні ауылға бардым, енді ауылымыз енді Аққошқар деген жалағаш қызылордадан. Сонан үйге кіші кемпір шалдың үйіне барып жаттым, сөйттім де үйтеді, сол кезде қызым екі қабатты тұрған. Соның түнде келді де бір кісіге айтып тұр да, қызың 8 март күні босанады деді да. Қуанып кеттім, бәрі күтіп жүр ғой енді, енді құдалардың бірінші немересі олардың. Сосын алдында мен хабар айттым құдаға, құдай енді сегізінші күні бір алып қалды, 8 март күні босанады дедім да. Сонымен ол кетті ақырында, 8 март 21 ма наурыздың соңында 27 соңына қарай босанды да қызым. Құдай айтады, ай не болды дейді, сіз күшейінші шығарып едіңіз ғой деп. Мен сұрақ қояды да, өзім білмеймін, ол ма соған хабар келді. Кейіннен кейін сосын болдым, неге мен сондай осындай болды деп мен зерттедім ғой. Соның кейіннен барып ауылға барған сұрадым келіннен, мен осындай түс көргім келді қандай. Ой аға, біз сізге айтқан жоқпыз, сол күні ініңіз түнде бір вечерге барып еді дейді да отырысқа, соны ішіп келіп еді, сізден тығылып жатыр. Ана арақтың бір келген ғой, көрдің ба, иіс. Анау ішіп келген, ішіп келген кезде маған келіп соны еріп келгенді мен алдаған. Міне енді қызың босанады, көрдің ба қалай. Осында осындай осының бәрін түсті зерттеу, ол түсті анығына түзету, түсің түзелмейді. Ісің түзелмейді дегеннің өз мәнісі сонда тұр. Бұл жерде
Сонда емнеге түс арқылы түс түзелсе, барлық ісім түзеледі. Яғни біздің кімейлі ол сен анандай депрессияды жан күйзелісіне түс. Мейлі сенің мына жолын байлансын, мейлі сенің қандай ауырын болсын, бәр айналып келгенде түске кеп тіріледі. Сенің түсің де сол аян алу керек. Енді қана бүгін Гүлбайрыстан жақсы түс көріпті. Ол енді бұрынғы ескі үйлерінген, кенген, ішінде дүниесі бар. Бұл не? Сол жанмен байланысты ғой. Яғни енді сол дүние түзелді бұрынғы неңінде, сонда не біз? Біз жәнатқа айтады да, біз енді осы жәнатқа кіреміз, бәрін жәнатқа не арқылы кіреді? Адамдар айтамыз, Алла тағаладан жәнатқа тек қана тазарған жүрек арқылы кіреді. Көріңдер, біз жүрек арқылы, біздің қазір бағы қиналсымыз, біздің жүрегімізде тұрған нәрсенің бәрі, біздің ата-анамыз өмірден өткен бәрі сол құлағымыз жүрек, жүректерді Алла қосады дейді. Біз ата-анамызға үнемі сондай құрмет қылсақ, үрмет тағзым қылсақ, біз жүрек ажырамауымыз керек та, біздің жүрегіміздің лүпілін әруақтар сезіп тұрады ата-анамыз. Ең сол ата-анамыздың ата-анасы бар ғой. Ол солардың жүрегі арқылы оны солай кете береді. Біздің жеті ата-анамыздың түгел бір жүрекке айналған кезде, жеті атамыз мінекей әруақтың бір жүрек, әруақ деген жүрек ол. Жүрек айналған кезде, сөйгезе бар, Алла тағала, сендердің өз қауымдарыңды түзетпей, Алла сендерді түзету еншің емес деген сол, сөйгезе Алла тағала біздің әрбір қиналысымызды, әрбір біздің осындай қуанышымызды Алла тағала солай көріп тұрады. Біз негізі Алла тағалаға осы еркіндік беріп қойған. Біз Алла тағалаға көрінбеуімізге де болады, біз білінбеуімізге болады. Өйткені ол бәрі Алла жаратып қойған, әрқайсының көретін күзетшісі бар, өзінің атқарушысы бар. Сен тозақтықты Алла тағала бақылап кетсін, өзінің қаруылдары бар. Тозақтық өз қалпымен өмір сүріп жатыр, өйткені оның жазасы бар. Аллаға біз тек қана жарық пенен, осы таза жүрекпен ғана көрінеміз, жақындаймыз. Аллаға көрінгеннің енді ол қалауына ілінеді. Міне құдайлық деген осы нәрсе. Біз осы жаңа өтпей жоғалтып алғанбыз. Мінекей Гүлмирада сол түс көргіштің бірі. Сол түсті арқылы мына осы жерден әлі келді, Гүлмираға түсті, жеті айда сен Құранға жалғанасың деді. Бұрын ана аққу болған ғой бұлар. Бұл бұрын бәрін алып жүрмін ғой. Ол соны жеті айда асықты. Жеті ай деген ол деген. Ана Фируза деген ең жалғаны болды. Бұл неге мен дедім. Сөйтіп жүрді де бұған алды, түсті салып қойып жіберді. Ана Ибліс. Сол түске бұл нанды да ақырында аран жүзіп алды. Солай болды ғой жағдай, иә? Бәрі түстен пайда болды. Сол түске нандың сен. Мен бұған ескерттім. Ондай болмайды, абай бол. Сондықтан әрбір түсті електен өткізіп отыру керек. Қайта қайта. Енді мұның несі бар? Біз қанша бір кәрімет бола берейік. Мейлі біз ақылды бола берейік. Бізді өйткені бәрі жаңылсамыз, өйткені бәрі аңдыған көп. Менің өзімде қарап отырсам кейде ұсталып қаламын да. Қаншама тәжірибеде өтіп, қаншама осы күні бұрын осы ана арамның қалай адамның қандай екенін соны біліп жүрсем де бәрі ұсталып қаламын. Мүмкін емес те, өйткені бұл осы сондай заман. Я болмаса осы қамшылауға келген біреулерменен әйтеуір қателік жіберіп қаламын. Бірақ бір не нәрсе, менің қазір өмірімнің бәрі ол садақа қазір. Мен жазып жатқаным, мен осы сол арқылы, сөзім арқылы, ісім арқылы мен садақа берушімін да бір жағынан. Әр садақа алушымын, әр берушімін. Бірақ сол алған садақаның өзінде мен қазір қорқамын, оның бәрін әйтеуір жинастырып өз орнына жұмсап отыру керек. Ата жолын не істеді? Ақ бұлардың бәрі садақа алушы болды да, соның бәрін біреу мәшинемен мінді, үйде соны жұмсап алды да, сонымен ана жұрттың кірмен басында болғанды да, Ибліске өзімізді өзіміз ұстап бердікпін деген. Бұл жерде жаңағы саған түскен түсті ғой, түсті не деді? Әуелі садақа бер, сосын жауап деді. Мүмкін бе? Осы тұрған, сондықтан үнемі қандай түс болсын, мен жаңа түскенде садақа бер. Садақа бар бәледен құтқарады. Садақа сені жақсылыққа жеткізеді. Міне осыны біз халыққа үйретуіміз керек. Түсті түзеудің ең төте жолы ол садақа. Түс көрдің бе? Бұрынғы мен қандай жайсыз түс көрсін, басқа түс көрсін, шелпек пісіріп, шелпектің ол кезде нан деген қымбат қой. Наннан ұлық нәрсе жоқ. Кезде бала кезде кемпірде шелпек алып қуанатынбыз. А қазір итке бере салады сенің шелпегіңді. Жиіркеніп тұрады қазір. Ол соңғы заман келді ғой. Сондықтан қазір жағдайды міне енді бұрын ата жолында біз жетімсіз болдық. Садақаны кімге беремін? Мен мысалы садақаны шынымен өзім қаламайтын тұрмын. Жұрт садақа береді, соны бөлек бір деген сақ қана сол қалтама салып, бөлек қалтама салып қоямын. Соны жинала береді ананы. Мешітке барғанда беремін. Әулен мейлің басын тастап кететін тұғым.
Кейін 9 жылдан кейін барып, маған айтты, енді сен батаңды бер, садақыңды, садақал деп. Сосын сұрадым, олай болса дедім, қаяқтан бастайын деп, ауылыңнан бастай деп. Сонан, ана, өзіміздің үлкен отбасы қой, кәрі ініміз отырған. Сонан бастап, мен бата беріп, шықтым әуелі. Қамшымды жасап алдым да, қамшым беріп, мына менің қамшым үлгіде өлтігін деп, бата беріп шықтым. Жиендерге бәріне. Сөйтіп барып, бата беріп шықтым, оның тағы бір, жиеніміз осында Ерболат Досаевтың ағалары, мен жасы, бір жас кіші тұғын, бала беріне әрмеден келді ауырды, көтерді. Сонан енді сондай өз керемет жігіт етті, иманды болсын, сосын мен соны аяны тады болса, ата жолына келгенде бірінші соны өткізіп, қай бірін қақшылтен өткеннен кейін, ана жігіт жазып кетті, біраз жақсы болды. Сосын мен әрбір айтуым, сен ата жолын болмады. Сөйтіп жоңын сөгін барсам, сон жиендері барсам, отыр екен, мен айтым, енді саған, мен қамшымды берейін, бата берейін деп келдім, сендер енді жиенсіңдер ғой деп. Сөйтіп мен, енді ауруханаға жатайын деп отырмын, ана ағама берші деді. Ағасын сол ағасында ұстатып кеттім, сонан кейін 40 күннен кейін жаңағы одын еліп көп кетті да, мен сүріп бата беріп көндім. Енді ойладым, оған формай, енді мен бұрған соларға ана айтады ғой, тағы қара отырмай. Келіп еді, ана нағышыдан бата беріп көп еді, одын еліп аттанып кетті деп. Жаман өзімші ойымдар жүрдім. Сөйтіп жүріп бүгін пайғамбарымның хадисін оқып отса, дұға қабыл болған кезде адамға тез өлім жетеді, немесе байытып жібереді деген енді. Ананы оқында қуанып кеттім. Бұл сөйтсем енді ойлап жүрдім деген басқа кім түсінеді? Кейіннен өзі ол кісі қазір иманды болсын, өлмек болды ғой, сол ағамызға келіп айтсам, мен осында осындай жағдай болды, мен бата бергеннен, бата беріп мен онда жазылып кетсін деп беріп едім деп, жоқ, дұрыс дұрыс, әбден қиналып кетіп еді. Қайта жақсы болды деп қуанып тұрды, менің жүрегім орнына түсті. Ана ағасы қуанып тұр, жақсы болды. Оның өмірінен өткен, өткені үйленбеген, жақсы енді қайда өзі елудің үстіне шықты, оны қайтеді енді оның өмірі не керегі бар депті, анау жақсы болып қиналып кетіп еді депті, ана ішегінің бәрі қайта-қайта ота жасады дейді ол. Сонда, мынау дұғаның өзіне сол бірінші адам рухани өлім келеді екенде, бата берді, рухани өлім келеді, рухани өлім жақсы ойлы, соған дайындалу керек. Немесе қатты ауыр болатын болса, соған өлім келеді екен. Мінекей, өлімнің өзі Алланың жіберген сыйы екен. Енді оны мен білгенім, тағы біз менің немере ағам бар, ерте жаңа соның шешесі ерте жетім жесір қалды, ана баланы өсірді. Қазір сол ағам енді, немере ағам сол енді тарихатта. Әйтеуір немерелі болды, шөберелі болды, ана кемпір өте бір сондай кісі. Соны қорқытатаға барамыз, жолда сол қармақшыға сол, кемпірге сәлем береміз, мен барып бөлік жатыр дегесін барып сәлем берсем, мен қасым отырып деп отырдым. Сосын айтады, айналайын дейді да. Бұрын біз қыз болып өскен қыз болдық бәрімізде дейді да. Жаманның қойында жатқанша, жақсының аяғында жатайық деп өсіп өтті. Өзім соған мен дереу қалтамда немесе жазып алдым. Мынау жақсы ма қалай ғой деп. Жаманның қойында жатқанда жақсының аяғында. Қазір қыздар намыс жоқ қой деп. Енді немерелерді ренжіп отырғаныма сондай бір демесі бар енді. Оны қазалап сұраған жоқпын. Сосын деп сен енді әулиелерді аралап дұға жасап жүрсің ғой. Мен дейді мына осы жесір қалдым, мына баланы өсірдім, осын қызым көрсем деп алладан сұрадым деді. Қазір құдайға шүкір немерем де бар, шөберем де бар, бәрі өмірдің қызын көрдім. Мен дейді деп тоқпырғанда мен бір нәрсе жоқ дейді да дедім. Не болды дедім, ал айтты онда. Неше фейк десем, мен дейді осы балдан алдында бұл өмірдің осыдан екен дейді де. Сен бар әулиелердің басына барып мен үшін сұрашы дейді да. Өлім берсін маған деп тұр да. Мен шошып кеттім ғой дедім. Қой әже, оныңызды қой, керегі жоқ деп жаңа сөйдім. Мен сөйдім, сөйтсем кейіннен барсам ол дұрыс емес екен ғой анау. Менің айтқаным шынында мен сұрауым керек екен да. Ана кісі айтты мен бүйтіп жатқанша енді осы балдарымның алдында кеткенім жақсы деп. Ана өлімнің өзі ғанибет екенін енді түсініп отырмыз ғой енді. Қандай сонан сөйтіп жүргенде сол кісі өмірден өтті. Өмірден өткеннен кейін сол кісі шешем бар. Сүйекке кіру деген бар біздерде. Бәрін белгілеп қояды. Мен шешемнің сол сүйекке кіріп басын ұстау керек екен да. Сөйткен мен енді ауыл арасында бір 110 шақырым болғанда шешем кешіккен. Енді анау бәрін белгілеп қойған қайттан. Сөйтіп енді белгілеп қойып болды деген кезде мен шешем барады ғой. Кеңеске қатыса алмаған ғой енді шақырды ғой. Келмейтін шығар деп. Сөйтсе мен онда жарайды белгілеп қойсаң енді мен бұзбай ақ қояйын. Болса да сіздер айтып қой шешім шығарып қойын. Мен барып кіріп шығайын депті да. Кіріп шықса дейді қолы бүйтіп үстін абыройын жауып жатыр дейді да қолын жауып.
абыройын жауып жатқан екен, сосын келіп шығыпты, айттай, сендер ана кемпірді не істегенсіңдер? Қол неге жанында қоймайсыңдар деп. Сүбі шуып отыр, қой беріңіз. Үш рет қойдық, қайтадан барса қолын бүйтіп қойып жатады дейді. Міне, абыройын сақтаудың әйел адам деген, сонда қандай қанап жауып қойған ғой енді. Соның өзінде дейді, ана бүйтіп несін абыройын жауып жатады дейді алақанымен. Ана қойып қойса өліп жатқан адам, біраздан кейін барса тағы сөйтіп жатады дейді. Үш рет сөйтіп жатқанда, үш реттің сосын қойып онда қосамаңдар деп болды. Міне, көрдің бе, сонда өмірден абыройлы болып отыру дегеннің өзі мына қазір қарасаң шалбар киіп айтады алақандай жеріңді қорғай алмай жүрсің деп әруақтап сөйтеді алақандай жеріңді қорғай алмай жүрсің деп әйел адам сол етекпін міне осындай біз енді көбісі абыройсыздықтан айып қалдық ұялу деген жоқ міне осы мына түс көрудің өзі осы барлығы осы ар ұятпенен мына іште ұят қуатымен байланысты біздің ұят қуатымыз әлсіз болғаннан кейін қазіргі жағдайдағы түстің бұзылуы әртүрлі нәрсені көру осыған байланысты мінекей ұят ең бірінші сол түстің қорғаны. Сондықтан не істеу керек? Кімде кім Құдайдан оңаша ұяла білсе, соның ғана түсі дұрыс болады. Мінекей. Кім Құдайдан оңаша ұяла білмей ме? Онда ол қиын. Мысалы, мен енді Құдайдан ұялу деген не? Ол ішкі сезім ғой. Мына екі қол білек жаққаннан кейін бәрі осылай жүріп, бір күні автобусқа мінген кезде түймені байқамай ағып қалды ғой. Қолын өйтіп ұстаған кезде жалаңаштанып қалды. Түсір дейді де ішімнен дереу түсіре қаламын бүгін сөйтіп анан жауып әлек боламын да түймемді қадап сөйтіп жүремін ешқандай жерін аша алмайтын болдым да енді біреудің көзінше мен аяғым жұбып отқанымды көрсетпеймін пайғамбарымның хадисінде бар ғой ұялады пайғамбардың өзі аяғымды көрсетемін жұрт не істейді білегін сып алып алады қалай ашып та бүйтіп жүре береді да ол неге олардың түсі бәрі дұрыс болмайды мінекей ана бүкіл сенің жаның барлық бүкіл денеңде тұру керек ұят сезім болу керек қазір қарасаң қолында қойын ашып жүре береді сосын айтады мен түс көргішімін дейді мен түсім бәрі керемет дейді енді оның тағы сосын сөзде ұят болу керек қазір көзінде әйелдерде сөзде ұят жоқ өйткені еркек анау еркек ау менен үлкен адам деп ойына келген айта салады да бірден анау ойдан бұрын жаңағы тілі бұрын жүреді да тіл қозғалады бірден осының бәрін Құранда ескерткен да, сендерге Алла, мен сендерге екі көз, екі ерін бір тіл жараттым деген. Қарашы? Неге олай деп айтқан? Мен осы мына екі көз деген, мына біреу оң, біреу сол біздің мына ақыретіміз менен бүгін дүниемізбен байланысты. Көз дегеннің өзі жарысы жаратылыс, жарысында өмір тұрады және тағы онан басқа біздің маңдай көзіміз бар алла тағала соны сосын жүрек көзіміз бар міне екі көз деген бізде екі көз мінекей маңдай көз бен жүрек көзінің міне ол кедергі яғни маңдай көзді ашу жүрек көзді ашу осы екі нәрсені ашу ата жолының қазір бас мақсаты енді екі құлақ жараттым деп айтпаған ескертпеген сендерге екі ерінді жараттым деген мына еріннің тазалығына мына бүкіл сенің денеңдегі барлық тұрған мына қазір перлік деп жатырмыз ғой мына терінің тазалығы ерінмен байланысты ерінен көрініп тұрады мінекей сондықтан қазір мына кез келген мына баланы да тіптен мен кейде байқамай бір жаңағы немерелерім сүйіп қалып аузымды ашып қайта қайта аузын шайып жүрдім да ерінің тазалығын қазір сендер бір беттен былш былш сүйіп кәдімгі ерінді таза ұстаңдар деген ол ерінді кез келген нәрсеге тигізуге болмайды мінекей терінің тазалығын сақтау осының бәрі айналып келгенде біздің түс көру қабілетімізге қасиетімізге осы тәуелді ал енді әрі қарай жалғастырайық